сіздің әке туралы толғау кітабыңыздың желісі бойынша бір продюсерлік орталық кино түсірейін деп жатыр екен. Олардың сценарлық жоспарының бірінші беті желіге тарап кетті. Осыған не айтасыз? Енді менің кітабым негізінде кино түсіргелі жатқанын оқыдым. Жасыратын ешнәрсе жоқ. Мен бұл туралы ешкімге ешқандай тапсырма берген жоқпын. Бермейін келешекте. Мұндай да қаламайын. Бірақ өзім жазған әке туралы ой толғау кітабымнан бас тартпаймын. Мазмұнды туынды деп есептеймін. Себебі жастарға да пайдалы дүние деп санаймын. Бұл менің әке-шеше алдындағы борышым.